Түркістан облысында тауға кетіп қайта оралмаған 17 жастағы Қуаныш Тоқтасынның өлі денесі су түбінен табылды. Мәйіт 1000 метр биіктіктегі Сайрам Өгем шатқалындағы құлай аққан өзеннен шыққан. Оның денесі кеше Түркістанда жер қойына тапсырылды. Бұл жоғалған жетеудің алтыншысы әрі осыған дейін мәйіті табылған Абылай Тоқтасынның туған інісі. Марқұм Кентау қаласындағы лицей түлегі болатын. Құтқарушылар әлі табылмаған жетінші азамат атыраулық Нұрдәулет Наурызбайды іздестіріп жатыр.